Қазақстанның кезектен тыс президенттік сайлауы әлемдік стандарттарға сай өтті. Саяси науқан елдің демократиялық дамуын тағы бір айғақтады. Бұл халықаралық сарапшылардың пікірі. АқШ өкілі Джон Гарднердің айтуынша, таңдауын жасауға ағылған жастардың белсенділігі таңғалдырған. Сондай-ақ шетелдік бақылаушы мүгедек жандардың дауыс беруіне жасалған жағдайларды ерекше атап өтті. There are provisions for voting by the disabled in both countries. Қазақстанда ақыштағыдай мүмкіндіктері шектеулі адамдардың дауыс берулеріне барлық жағдайлар жасалған. Сайлау учаскелерінің бірі мүгедектерге таңдауларын жасау үшін арнайы жәшік жіберген көрдім. Сайлаудың ашық әрі әділ өтуін қадағалау үшін түрлі партия өкілдері бірге жүрді. Меніңше, Қазақстандағы сайлау үрдісі барлық талаптарға жауап берді. Бұл елдің демократиялық дамуының айқын көрінісі. That is a sign of Kazakhstan's democratic progress. Халықаралық бақылаушылардың пікірінше, жалпы халықтың белсенділігі өте жоғары болды. Еске салсақ, орталық сайлау комиссиясының мәліметтеріне сәйкес, дауыс берушілердің 77%-дан астамы өз таңдауын жасаған. Conditions in my opinion are really respecting all the democratic. Менің байқауымша, демократиялық сайлаудың барлық талаптары ескерілді. Бәрі ашық түрде өтті. Мен тұратын елмен салыстырғанда сайлаушылардың белсенділігі өте жоғары. Бізде халықтың жартысы ғана дауыстарын береді. That's a good percentage. I think today you will have quite a lot of people. Everything looks normal, up to standard. Қазақстандағы сайлау барлық талаптар мен стандарттарға сай өтті деп айта аламын. Бұл демократиялық даму жолын таңдаған Қазақстан үшін тарихи сәт. Айта кетсек, Қазақстандағы сайлау барысын 1000-нан астам халықаралық бақылаушы қадағалады.